осы КЖС мекемесіне тағайындалдым. Қысқаша мазмұндап беріп өтейін. Мына 2023 жылы жасалған жұмыстар бойынша. Біріншісі, Ақтау қаласы бойынша инженерлік желілердің жалпы ұзындығы 1604 шаршы метр. Оның ішінде жылу жүйелері 469 км шаршы метр. Желілердің тозулығы 85%. Су желілері 704 шаршы метр, тозулығы 80%. Кәріз желілері 430 шаршы метр, тозуы 69%. Кәсіпорынның 2023 жылға арналған инвестициялық бағдарламасына 5,8 шаршы метр инженерлік желілерге күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін жалпы құны 195 миллион теңге қарастырылған. Атап айтқанда, жылу беру және жылу бөлу қызметі 112 миллион теңге, 2 шаршы метр 27 шағын ауданда. Сумен жабдықтау қызметі 45 миллион теңге, 2,7 шаршы метр 28 шағын ауданда. Кәріз жүйелері қызметі 39 миллион теңге, 1,1 шаршы метр 11 шағын ауданда. Инвестициялық бағдарламаға көзделген іс-шаралар толық орындалды. Осыған орай 2023 жылы жағдай бойынша жыл басынан бәрі инженерлік желілерде 1767 ақау орын алды. Анықтама үшін су желілерінде 1054, жылу желілерінде 713. Бұл ақаулардың қалпына келтіру жұмыстарының жалпы шығыны 159 миллион теңге құрады. Бұл енді аталған шығындар тариф құрамына енгізілмеген, қарастырылмаған. Сондай-ақ 2022 жылы Ақтау қаласының үздіксіз жылумен жабдықтау үшін 13 шағын аудан, 28 шағын аудан, 33 және 15 шағын аудан аудандарда қуаттылығы 5 мегаватт блок модульді қазандық және 19 шағын аудан, 32 шағын аудан, 33 аққу 2 шағын ауданында 10 мегаваттық 4 блокты модуль қазандықтар орнатылды. Барлығы 9 дана. 4 данасын сатып алуға бюджеттен бөлінген қаражат 633 миллион теңге құрайды. Ақтау қаласының 17 шағын ауданда қазандық 13 көп пәтерлі тұрғын үйді 25 мегаваттық жылумен қамтамасыз етеді. Тағы да 6 қазандық құрылысы қондырылып және жылу құбырының диаметрін үлкейте отырып, тағы 25 көп пәтерлі тұрғын үйді 24 мегаваттық ұлғайтып қосу жұмыстары аяқталды. 2023 жылға қала тұрғындарын ауыз сумен тұрақты қамтамасыз ету үшін 7 дана блок модульді күшейткіш сорғы қондырғысы орнатылды. 6 шағын ауданға 200 метр куб сағатына, 7 шағын ауданға 100 метр куб сағатына айдайтын насос, 11 шағын ауданға 400 метр куб сағатына, 24 шағын ауданда 400 метр куб сағатына, 28 шағын ауданда 400 метр куб сағатына. 2 данасы 35 шағын ауданға 400 метр куб сағатына су қысымын күшейту үшін орнатылған. 7 данасын сатып алуға бюджеттен бөлінген қаражат 352 миллион теңге құрады. Бүгін таңда мына желілерде жүріп жатқан жылу мәселесі бойынша біз тиісті мекемелермен, КСК, ОСИ, олармен қарым-қатынасымыз, байланысымыз бар. Осы таңда қазір неге өтініштердің бәрін толықтай қамтып отырмыз. Жасыратын ештеңе жоқ. Күні кеше 27 микрорайон мен 26 микрорайон арасында біздің су құбырларымызда жөндеу жұмыстары жүргізілді. Соны бірінші күні КСК мекемесі демалыс болса да жұмысқа шақырып, бірігіп жұмыс жасап, кешкі сағат 5:17:00-де іске қосылды. Жылу енді пәтерлерге толықтай барған жоқ. КСК-ның жұмысы өздеріңіз білесіздер. Бірінші үйдің бір қалпын жылтап, сосын екінші қалпын жылтап. Бұл енді толықтай несін жүргізеді, ауасын шығарады. Оны енді жұртта қалып түсінікпен қарайды деп ойлаймын. Өзімде енді осы қалып Ақтаудың тұрғынымын. 27 микрорайонда өзімде тұрып кеттім кезінде. Олардың өзінің принципі жұмыстары солай, КСК-ның. Онда айта кету керек. Сол, мына 14 микрорайон бойынша, 15 микрорайон бойынша шағымдар түсіп жатыр. Оларға дер кезінде қызмет көрсетіп жатырмыз. Ол жаңа КСК-нікі, КЖС-нікі деп бөліп жатқан жоқ. Адамдарымыз барып жатыр, мамандарымыз барып жатыр. Дер кезінде жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Осы таңда күніге енді тәулігіне 15 ақау шығып тұр. Су мәселесі бойынша, техникалық су мәселесі бойынша, жылу мәселесі бойынша. Оны енді бәрін тез арада бір тәуліктің ішінде жасап, жұмысына қосып, жылумен қамтып отырмыз. Бүгін таңда Ақтау бойынша жылусыз отырған үй жоқ. Бұның тек қалпына келтіру жұмыстары бар.
Бұмен айналысып жатырмыз. Қысқаша баяндама осы. Оны енді мен қазір айта алмаймын. Негізі 262 миллион теңге болу керек. Енді мекемеге кіргенмен 5 күнде уақыт болды. 5 күннің ішінде енді толықтай үлгеріп жатқан жоқ. Дегенмен де 262 миллион жобасы болу керек дегенмен. Ол енді бұл ақшаны игеріп алғанда толықтай мәселе шешілмейді. Себебі дейтін мына су құбырлары мана айтып кеттім, 89-90% пайыз құрап отыр. Тозулығы. Бұны енді күрделі жұмыстармен өткізілсе, онда қалпына келтіру болады. Күрделі жүргізу жұмыстары биыл 2024-ке қарастырылып жатыр. КЖС мекемесі бойынша 7-9 шаршы метр болмау. Мен ұмытып кетпесем, жылу жүйелері ауыстырылады. Қала бойынша тозық жүйелер 26-27 микрорайон, 13 микрорайон, 13 пен 14 микрорайон аралығы. Солар енді биылға жұмысқа алыну керек деп есептеп отыр. Тағы да облыс әкім отырысы болу керек. Сол жерде нақты белгіленеді. Тағы да қосалқы алып кететін жерлер көрсетілу керек. Сонда келесі жылға халықты, қаланы жылумен қамтуға дайынбыз деп айта аламын. Әлеуметтік нысандар бойынша оларға да көмек көрсетіп отырмыз. Бүгінгі таңда да 4 микрорайон бойынша мектеп жылу құбырында ақау болды, оған да көмектестік. Жұмыстарды енді үздіксіз санасып жатқанымыз жоқ. Аламеген бәріміз Ақтаудың тұрғындарымыз, ол мектепте оқитын осы Ақтаудың тұрғындарының балалары, өзіміздің балаларымыз. Сондықтан сондай шаралар қолданып жатыр. Бригада енді толықтандырып жатырмыз. Бізде адам жетпегенде біз мына Сайын Шапағатов Ақшұқыр мекенін алдық. Соған біз қазір жедел бригада дейді, аварийный бригада создавать етіп жатырмыз. Оған адамдар алынып жатыр. Енді болған келгенде техника мәселесіне келіп тірелдік. Мына годовой бюджетке техника закупқа заявканы беріп қойдық. 27 техника заказ бердік. Оның ішінде енді кәріз суын соратын машин, экскаватор, жер қазатын қала үлкейіп келе жатыр. Техника азғантай, бұрынғылар көне. Сол себепті енді шұғыл ремонт жасау үшін техника керек. Өзіңіздер білесіз. Қала құрылғалы кейбір микрорайондар, шағын аудандарда қала құрылғалы келе жатыр. Одан бері керегінде салынғанда 50 жылда ел жаңа дейді. Темірдің аты темір. Бұл енді бұл ірі су құбырларының тозықтары енді. Бұл шағын үйлердің арасындағы тозықтарын айтып жатқанымыз жоқ. Оған енді өзіміздің күшімізбен жасап жатырмыз. Бұл енді астанада күрделі магистралдық құрылғы. Техникалық сумен. Бұл енді халықты толықтай қамту үшін менің өзім болжам бойынша 55-57 мың жетіп қалу керек деп ойлаймын. Әр кетсе 60 мың. Енді халық үйлер салынып жатыр, өздері көріп жатсыз. Ала жақ, бере жақ біз ғана жоқ. Ала жақ, бер жақ. Мен жаңа су құбырының тозықтығын айтып кеттім. Бұл бізден сұрамайды. Сөз үшін керек, бұл ертең жарылама, арғы жарылама. Біз енді соны үздіксіз жасап, мысалы таңның атысынан кешке дейін жасап, қайттан қосу керек жылуды. Біз сол мақсатта жұмыс. Ақаулар күнделікті айтып отырмын. Bir күнде 15 ақау шығыпты. Жоқ деп, күндізде, түнде де. Есептеп қараңыз. Bir айда қанша шығыпты? 400 ақау шығыпты. Жоспар жылға құрылған. Ол жоспар бойынша біз бүгінгі таңда да капитальный ремонт жүріп жатыр. Қазір 28 микрорайон, 29 микрорайонда. Біз оны үздіксіз тоқтатпай, біздің өзіміздің специальный капитальный ремонт бригадамыз бар, 4 звеносы бар. Олар мына ақауларға қарамайды, қатысты жоқ. Капитальный ремонт любой микрорайонда біздің өзіміздің пландап қойған су құбырларын ауыстырып жатырмыз қазір осы полиэтиленге. Сосын бұл жерде тағы бір көңіл бөлетін жағдай бар, мына чатта да шығып жатыр. Мен қазір мына өзімнің жұмыскерлерімен де жұмыс енді қандай болса да біз енді кешкі сағат 6-ға дейін жұмыс жасайды ғой, КЖС мекемесі. Соны жігіттер 6-ға дейін жасап кетсе де, өзінің жұмыс жасаған жерін тазалап, эстетический видке келтіріп, жұрттың артынан әңгіме келмейтін болу керек. Бұл сөз қысқасы. Айтып кетейін түсініктеме. Мына гидравлик сынақ дейтін қыстан шыққан су құбырына гидравлик сынақта ақаулар көрсетілмейді. Шықпайды. Оған енді искусственный гидравлический удар жасамаса, өзінің положенный графигімен салғанда шықпайды. Мына жаздан қысқа кіретін гидравлик сынақта ол сол кезде көп шығады. Бұл енді өзінің табиғаты. Жаз бойы труба мұздап, қысқа расширение бергенде көп шығады. Ол октябрьдің 20-ларына дейін барады бір жыл.
Енді өзім маяк мекемесі жасап бердім, білемін. Сондықтан мына қыстан шыққанда дым табылмайды, ешқандай. Хоть 16 градус, хоть 20 градус опрессор жасаңыз да шықпайды. Бұл енді күрделі жарылып жатқан, көрініп жатқан жер болмаса, шамалы жерден көрсетпейді. Бұл енді халықта түсінікпен қарау керек. Ол енді маман емес қой, маман болмаса айта береді, күнде жұмыс жасайды, опрессор жасамайды, бүйтті, сөйтті деп. Енді бұл жерде су мәселесі болғанда, мен кеше осы сұрақты өзімнің әріптестермен көтергенмін. Біз қандай методиканы пайдаланамыз? Мысалы, кеше Қазтрансгаз аймағы айтты, үй полностью заселен болмаса, біз газ бермейміз дейді. Сіздердікі кішкене оңайлау. Бізге енді мына техусловие дейді ғой, техусловие алу үшін жердің қағазын көрсетеді, суын алатын мөлшерін көрсетеді. Біз енді бұл жерде кішкене өзгерістер енгізуіміз керек, енді ол жағын. Талаптарын айтып отырсыз, бізде ол талап сондай. Жоқ, мен соның методикасын өзгерткім келіп тұр. Жаңа кеше де айтты ғой, жаңа генератор алып тоғын алсын, суын привозной қыламын өздеріне. Дайын болмайынша су жылу бермеген дұрыс деп есептеймін мен өзімді. Қаншама адам алданып қалып жатыр, үй бітпей қалады, өйтіп насыбос кетіп жатыр. Ол еске алынды. Сайын Шапағаттың өзінің басында қазір бригадамыз бар, участоктығымыз бар, ол жерде насосный станцияларымыз бар, керекті жерде белгілер бар бүгінгі таңда. Сайын Шапағат толықтырып отырмыз. Ақшұқырды қазір су жетіспеуіне байланысты су қысымын күшейтіп, судың қысымын күшейткен сайын ақаулар шығып бастап жатыр. Бригада оған толықтай жұмылдырып жұмысын жүргізіп жатыр. Енді қазір Сайын Шапағаттың 6-шы кварталына қосып отырмыз бүгінгі таңда. Оған да насостың қысымын күшейтіп, ол жақта меңгеріп жатырмыз. Оған күшіміз жетіп жатыр. Кеше айтып отырмын ғой, жұмыс жасап кеткен жерлердің өзінде көріп жүрмін. Өзім енді КЖС мекемесі жұмыстарын сыртынан байқап жүрмін, қалаға шығып болсын, осы қаланың тұрғыны болсын. Сол заттерге көңіл бөлемін. енді ол Ақтау әкімі де жеке кәсіпкер болып жүр. Оның бәрімен айналысамын. Мен тап қазір 5 күн ішінде былай-былайға дейді. Енді асфальт төселу мәселесі ол маусымның жылы уақыттан төселеді, қыс мезгілінде төселмейді, оның качествосы нашар болады. Сондықтан оған дайындық жұмыстары керек біраз. Ол жұмысты енді толықтай атқарып меңгереміз енді.